Надандық қазақ ұғымында тек оқымағандық, сауаты жоқтық дегеннің ғана синонимі емес. Надандық деп ең алдымен ғасырлар бойы қалыптасқан халықтық салт-дәстүрді, әдет-ғұрыпты, ырым-кәделерді, ата тегін, аталы сөздің нарқы мен парқын айыра білмеуді, өмір салты мен заманда үрдісін тағы да басқа осы сияқты өз этносының болмысы мен тіршілік тынысын жетік білмейтіндікті айтады. Сондықтан кейде жат ортада өсіп өніп өз ортасын біле бермейтін, білгісі де келмейтін жат мінезді адамдарды да не керісінше бір жерде ғана өсіп өніп өз ауылынан басқа жұртты, оның өмір тіршілігін жалпы этностық қауымды біле бермейтін томаға тұйық адамдарға тән қасиеті де надан, надандық деп айта береді. Надандықтың белгілері: кез келген нәрсеге ашуланады, тасқа сүрінсе асқа ашуланады, жануарға, адамға ашуланады, тез ашуланып, ашуы оңайлықпен тарқамайды, пайдасыз сөздер айтады, сыр сақтай алмайды, ақшасын орынды жұмсай алмайды, бәріне сене береді, досы мен дұшпанын ажырата алмайды, жаман адамдармен дос болады.